Шымкентте Агритек 2016 атты халықаралық көрме өз жұмысын бастады. Мамандандырылған ауыл шаруашылығы көрмесіне жергілікті және шетелдік компаниялар қатысып, өз тауарларын ұсынып жатыр. Терроризм мен экстремизмнің алдын алу мақсатында Петропавлда жастарға арналған дөңгелек үстел өтті. Онда мамандар студенттерге мәселенің шешу жолдары туралы айтты. Қарағандылық оқушылар Түркияда өткен халықаралық олимпиададан олжалы оралды. Қаладағы 98-ші гимназияның 8 оқушысы биология, физика және ағылшын тілі пәндерінен жеңіске жетіп, жоғары көрсеткішке ие болды. Балқашта қаңғыбас иттер баспаналы болды. Балқаштық еріктілер бірнеше ай бойы қараусыз қалған иттерге арнап үйшіктер салып жатқан болатын. Енді сол жұмыстар аяқталып, жануарлар жаңа мекендерге қоныстанды. Шымкентте Агритек 2016 атты халықаралық көрме өз жұмысын бастады. Мамандандырылған ауыл шаруашылығы көрмесіне жергілікті және шетелдік компаниялар қатысып, өз тауарларын ұсынып жатыр. Халықаралық көрмесін ресми түрде ашатын боламыз. Почетное право открыть выставку предоставляется акиму Южно-Казахстанской области Тюбербаеву Жансейту Басейдовичу. Осымен 5-ші рет ұйымдастырылып отырған халықаралық көрмені облыс әкімі салтанатты жағдайда ашып берді. Жансейіт Түймебаев көрмеге қатысқан кәсіпкерлермен кездесіп, олардың проблемаларын тыңдады. Кей бизнес өкілдеріне ұсыныс та айтып, тіпті тапсырма да жүктеп үлгерді. Қайдан? Түркиядан ба? Мына біздің мынадай материал бізде бар ғой. Өздерің жасауларға болады. Полипропилені шығады. Давай соны жасауды қолға алыңдар. Түгіміз ол. Ауыл шаруашылығы саласы өкілдерінің тәжірибе алмасу үшін ұйымдастырылып отырған бұл шараға Ресей, Түркия, Германия, Испания секілді 10-ға жуық шетелден келген және жергілікті компаниялар өз тауарларын ұсынды. Тыңайту технологиялары мен тұқымдар, екпелер және жабдықтар мен салаға қажетті техникалардың түр-түрі осында. Мамандар өзара жетістіктермен бөлісіп, бірлескен бизнес жобаларды қолға алуға мүмкіндік алды. Шаруаларды мына жаңа техникамен танысып, қандай бұл техникалардың мүмкіндіктері бар, осы техниканы алса ол қандай ұтымды болады, жетістікке жетеді, және де осы техниканың арқасында жәнде біз әрине өнімділікті көтеруіміз керек. Бір баласы да мына жерге қоясыз, мына үш күнге жайынан шығады. Көрмеге өнертапқыштар да келіпті. Техника ғылымдарының кандидаты Нұрлабай Манабаевтың әмбебап техникасына қызығушылар көп болды. Көп функционалды құрылғының артықшылығы сол, небәрі 10-15 минуттың ішінде оның бөлшектерін ауыстырып, төрт түрлі шаруаға пайдалануға болады. Мәселен, бұл техниканың көмегімен арық қазып, оны жабуға да болады. Жер жыртып, тіпті сүргіштің орнына да қолдана аласыз. Кейбір жерлер бірден шықпай қалды, оны қайта жасау болды. Солардың есесіне мен әзір мұның нарқып, менің жобалауымша 750 мың көптір, енді мен үстіне 200 мыңда қоятымызым сату үшін 950 мыңға барып қалады деп отырым. Ал енді әгер бұны қолдау көрсетіліп, біз көптеп шығаратын болсақ, бұның нарқы 600 мың теңгеден аспайды деп ойлаймын. Ұйымдастырушылар дәстүрге айналған бұл шараға қатысушылар жыл сайын көбейіп, кәсіпкерлер тарапынан қызығушылық артып келеді дейді. Биыл көрме 11 қарашаға дейін жалғаспақ. Терроризм мен экстремизмнің алдын алу мақсатында Петропавлда жастарға арналған дөңгелек үстел өтті. Онда мамандар студенттерге мәселенің шешу жолдары туралы айтты. Әлемде дәстүрлі діндермен қатар әртүрлі бағыттағы теріс діни ағымдар дамып жатқанын айта кету керек. Көбіне жастар дәстүрлі емес діни ағымдардың арбауына ілініп жатады. Сол себепті жастар арасында діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бүгінгі күні өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Осыған орай Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде діни терроризм мен экстремизмге қарсы тұру мәселелері мен оларды шешу жолдары атты дөңгелек үстел өтті. Ислам противится из-за... Жастар арасында бұл мәселенің алдын алу өте маңызды. Айта кету керек, дәстүрлі ислам діні адам қанының төгілуінен бас тартты. Ол адам құрбаны болмау үшін оның орнына құрбандыққа қой шалуды таңдады. Осыдан шығатын қорытынды, ислам діні Алла мен имандылық жолында адамдардың қанының төгілуіне қарсы екенін көрсетеді. Ал террорлық актілерге баратын адамдар, олар жалған ислам тобын құрушылардың қатарына жатады. Теріс діни ағымдарға қарсы тұрақты иммунитет қалыптастыру мамандардың басты мақсаты. Кездесу барысында студенттерге теріс діни ағымдардың арбауына түсудің алдағы салдары баяндалып, нақты мысалдар келтірілді. В нашем университете
Бүгінгі таңда экстремизм мен терроризмге қарсы күрестің механизмдер әзірленген. Терроризм жайында ескертудің ең маңызды факторларының бірі терроризмге қарсы күрес бойынша саясаттың болуы, алдын алу шаралары мен мамандар тарапынан жүргізілетін түсіндіру жұмыстары. Білім саласындағы факторлардың бірі толеранттылық және дәстүрлі дін бойынша пән бағдарламаларына өзгерістер енгізу болып табылады. Бүгінгі таңда барлық мемлекеттік органдар, күш құрылымдары, дін өкілдері, саяси партиялар мен білім мекемелері бұл мәселеге қарсы жаппай күрес жүргізуде. Мәселен, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша студенттер арасында мамандардың қатысуымен ғылыми-тәжірибелік конференциялар өткізіліп тұрады. Мұндай кездесулерді ұйымдастыру жастардың сана-сезіміне дұрыс әсер ететінін Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті студенті Дамира Аққали баса айтты. Бүгінгі таңда экстремизм және терроризм кең ауқымды алып жатқан глобалдық проблемалардың бірі болып отыр. Және бұл Қазақстанда да кең ауқымды проблемалардың бірі болып отыр. Және осы терроризмге және экстремизмге байланысты Қазақстанда көптеген шаралар ұйымдастыруда. Мәселен, бүгінгі біздің дөңгелек үстелде осы жаңағы экстремизм және терроризмге қарсы жастардың қарсы екенін айтылып жатыр. Және жастардың атынан мен өзім қарсы екенімізді және патриот екенімізді, еліміз осындай терроризм және экстремизмнен аулақ болуынан жастарды басқа дін уағыздаушыларынан сақтануға шақырамын. Айта кету керек, бүгінгі таңда Қазақстанда дәстүрлі және жаңа бағыттағы 18 конфессияда 3000-нан астам діни бірлестіктердің саны тіркелген. Қарағандылық оқушылар Түркияда өткен халықаралық олимпиададан олжалы оралды. Қаладағы 98-ші гимназияның 8 оқушысы биология, физика және ағылшын тілі пәндерінен жеңіске жетіп, жоғары көрсеткішке ие болды. Гимназия өз жылдыздарын зор қошеметпен қарсы алды. Салтанатты кездесу жылы құттықтауларға ұласты. Оқушыларын ең бірінші болып гимназия директоры Айман Мусина құттықтады. Ұстаздарға рахмет, соларды жетектеліп алып барып, осындай биіктен балалардың жақсы білімдерімен көрінгеніне. Анталия қаласында өткен аталмыш олимпиадада биология пәнінен Марат Айгерім бірінші орын алған. Оныншы сынып оқушысы әлемнің 18 елінен келген озат оқушыларын алдын орап кеткен екен. Айгерімнің айтуынша жеңіс оңайлықпен қолға түспеген. Қатысушылардан тест алынып, логикасы мен білімін қоса тексеріліпті. Сайыс барысында жеңіске жеткені ұстазы Құнды Серікқызының еңбегі екендігін де мойындайды. Болашақта өзім биология пәнін таңдап отырмын. Өзім биотехнолог болғым келеді. Қазақстанның жаңағы осы биотехнологиясын дамытқым келеді. Және де бұл тек қана бастамасы деп ойлаймын. Болашақта да бұдан да басқа жаңағы асуларды бағындырамын деп ойлаймын. Балаларының халықаралық олимпиададан жүлделі орын алып келгеніне ата-аналары да қуаныштарын жасырмады. Олар мектеп ұстаздарына алғыстарын жеткізді. Мусина Айман Оразовна, сізге және де ұстаздар коллективіне көптен көп рахмет айтамын. Өйткені осы 92-ші гимназиядан көптеген оқушылар осы бірнеше жыл бойы халықаралық олимпиадаға Түркия мемлекеті Анталия қаласына барып жүлделі орындар алып жатыр. Кездесу соңында көпшілік естелік суреттерге түсті. Жеңімпаздар арасында бастауыш сынып оқушылары да бар. Олар әлемдік жарыста алған медальдарын мақтан тұтатыны көрініп тұр. Нөмірі 92-ші гимназия аталмыш олимпиадаға 3 жыл қатарынан қатысқан. Ұстаздар мен оқушылар алда әлі талай жарыстарға қатысып, жеңістерге жететініне сенімді. Балқашта қаңғыбас иттер баспаналы болды. Балқаштық еріктілер бірнеше ай бойы қараусыз қалған иттерге арнап үйшіктер салып жатқан болатын. Енді сол жұмыстар аяқталып, жануарлар жаңа мекендерге қоныстанды. Мына екі кішкентай күшік бүгін жаңа қонысқа алғаш болып орналасты. Туғандарына бір жарым ай болған, оларды еріктілер көшеден тауып алыпты. Сүйкімді күшіктерді толықтай тексерістен өткізіп, екпеде жасатқан. Енді бауырына басатын қожайын іздестіруде. Малышей было в общем 8. Жақында қалалық аурухананың жанында 8 күшікпен анасын көріп қалдық, көмек көрсетуді жөн көрдік. Бірақ біз барғанымызда балалар ғана болды. Оның 6-ауын тұрғындар асырап алды да, мына екеуі ғана қолымызда қалды.
Жануарларға арналған 5 бөлмелі тұрақты тұрғызуға 2 ай уақыт жұмсалған. Сыйымдылығы 20 итке арналған. Әзірше мұнда 15 жануар бар. Ал мысықтарға бұл жер қолайсыздау. Сондықтан да оларды уақытша үйлерге таратып жіберген. Мы нашли людей, кто нам смог. Үйді тұрғызуға қала тұрғындарының көп көмегі тиді. Бірі суық өткізбейтін материалдар әкеліп берсе, бірі жапқыштар беріп жатты. Ал шатырлар мен дезинфекциялайтын құралдарға өзіміз ақша шығардық. Құрылыс нысанын нақты жануарлары үйде байту ертерек. Себебі әлі құжаттар рәсімделуде. Қағаз жұмыстары толық аяқталғанда жақсылық жаса деген ұранмен бұл игі шараны қолға алған мүдделес адамдар тобы қоғамдық бірлестік құрады. Ал бұл жаңа жылда жүзеге аспақ.